Суды 60 метр биіктікке көтеру үшін сорғы қандай қысым тудыру керек? Берілгені: биіктік бізде 60 метр, еркін түсу үдеуі 10 ньютон килограмм, судың тығыздығы 1000 килограмм метр куб. Кесте бойынша табу керек қысым. Талдау. Қысымды табу үшін ρ g h формуласын қолданамыз. Шешу. Ро бізде бар 1000 килограмм метр куб. G бізде бар 10 ньютон килограмм. H бар 60 метр. Көбейтеміз. 600 мың болады паскаль. Жауабына қысқартып жазайық, 600 килопаскаль деп.